Йо, барлықтарыңа сәлем достар, сіздермен бірге мен Қызырали. Короче, достар, бүгін бізде Daily модына обзор 3-ші серия. Бұл жерде енді таза кайф модтар. Сосын достар, бұл модты маған табуға көмектескен Сұлтан және Сұлтан қазақша кәдімгі. Сосын және де Әмірхан Go, екеуінің де каналдары описанияда қалатын болады. Ал кеттік. Бірінші страницада, яғни бірінші мод бізде ол кішіріп үлкейетін. Бірінші үлкей, ең үлкені, сосын мынаны алайық. Бір он, бұл 16. Бұны қалай істейді енді? Ойбай, мынау не дауыс? Авторский право беріп жүрмесін. Қарасаңыздар, шема. Бұл мод кайф қой. А, ең үлкені. Ши-ши. Мен неғып жылдаммын? Короче, енді обычныйға айналайық. Мен достар, арманым, короче, мынау не екенін көру ғой. Обычныйға айналайық. Бұл дым емес екен. Короче, бізде екінші мод бұл краска, бірақ бұл қызық емес. Негізі ганс, бірақ істемейді ганс. Ал вот міне таза Дейлиннің моды деп осыны айтады. Дейлин қолданған, то есть Дейлиннің машиналарын алып шығайық та бірінші. Дейлиндердің машиналары. Сосын Айшуақтың машиналарын аламыз достар. Бір Lamborghini бар еді ғой, кәдімгі мынау ма еді? А, иә, иә, Сиян ғой. Осы. Бірінші бізде Гели Хаман. Сосын мынау без золота. Сосын, ой, ол қатып қалды достар, кешіріңіздер. Мен әдейі істеп едім. Не, Сиян. Походу осындай ау деймін Сиян. Достар, қараңыздар мынау. Отырамыз ғой. Сосын F5 алмайды мен. А, міне. К-ны басып көрейік. А, міне артық екен ғой. Достар, К-ны бассаңыздар өстеді. Короче. Енді біз шығамыз. Сәл мына жартысын өлтіріп тастау керек ау деймін. Міне қатып жатыр. Міне, сынсай. Достар, сосын бұларды, міне, кәдімгі блок сындыратындай сындырасыздар ғой. Міне, Rolls-Royce. Қарапайым қазақтардың машиналары ғой. Достар, бұны айдауға болады кәдімгідей. Айдаймыз, кеттік. Мына, айтпақшы, мынадан байқа адам жүреді. Мынау тартпайды, достар, қараңыздар. Яғни мына сарыларды істейді, достар, ойламаңыздар. Короче, ой, ой, қатып қалды, ай. Қазір Rolls-Royce сындырып тастамасам, әйтпесе қата береді бұл. А, ой, былай да сындыра береді екен ғой. Мен ана неден үйреніп қалғанмын ғой, бедрокқа. Мынау жаман тартады мына байқа, достар. Кеше айдап көріп едім ғой. Өзім, достар, бұл модты кеше ғана істеп көріп жатырмын. Қарасаңыздаршы, бұл жаман тартады. Короче, енді кеттік алдыға. Мына жерде қызық емес сіздерге, достар, білем. Мына жер тоже, мына жер тоже. Енді біз Varied Commanditors Blocks. Яғни, достар, мен алдында бір жеті бірінші серияда бір жеті онға істегем. Бірақ бұл кезде бұл басқа мод болды. Бұл походу болды ау деймін. Көзсем NPC-де. А, иә, болды. Ал көрсетіп кетемін басқаша. Мына жерде, ой, лақтырып жібердім ба? Не. Короче, бұл жерде мына сындырып тастайық, қатты мешет етеді ғой. Қан блок. Мына жерде, достар, үш түрі бар. Үш түрі де разный. Ой-ой. Точно, не, қараңыздар, разный. Мынау да басқа. Яғни мынау жүріп бара жатқан сияқты ғой, мысалы. Бүйтіп сүйреп әкеп беріп жатқан, әкеп, не істей, әкетіп қалғандай. И сосын мына жерде костер. И мына жерде мына серый блок. Кәдімгі серый блок тұрсақ үстіне қойып көрейік. Екеуінің айырмашылығы неде? Анау аппағырақ екен, мынау қара. Мына жерде костер. Негізі мынау достар, егер де FPS түсіретін болсаңыздар, мынаған кіреміз и анимацияда бүткіл өшіріп тастайыңдар. Әйтпесе қата береді достар. Мынаны сындырып тастайық, қата береді еткендікі. Сосын келесі, яғни бұл Varied Commodities моды ғой. Яғни бұл модтар қызық. Мынау не? Атасың ба? Походу атпайды, жұмыс істемейді. Бірақ вот именно мынаулар істеу керек. Ой, вот тынашып ма? Бұл, короче, дым істемейді дейді ғой. Мынау повязка көзге. Короче, бұл мен видеомды көріп тұрғансыздар. Бұл таңғалдыратын зат емес. Дейтін. О, вот мына таңғалуға болады, қараңыздар. Мына бүйтіп паң-паң дейтін деуге болатын еді ғой. Мына жерде права типа. Ей, келесі мод бізде мына жерде қылыштар. Бұны да көрсеттім ау деймін мен. А, иә, көрсеттім бұл модты. Бірақ мына сюрикендегі кунайды көрсетпедім ғой. Лақтыруға болмай ма не мынаны? Ей. А! Адам басына тисін десе. Адам басына тисе андай қан болатын шығар, ә? Житель! О, прямо яблоко. Короче, өз қонайын көтпен айыруға болады. Сосын келесі мод. Бұны да көріп тастадық, достар. Мына жерде юб киіп алайық. Юб пен корона. Юб пен корона. Не? Ит тоңқай болады, бірақ тоңқаймаңдар, ұят болады, ақша жоқ. И, короче, болды. Мына сиырдың киімін киейік, сол. А, тұра тұр, мынау не? Мынау болды ма кеше алдыңғы модта? Мынау кайф қой. Кайф қой, бронежилет. Мынау 6, короче. Ал кәдімгі алмазын үйді көрейік. Мынау 8, базар жоқ, сомнение жоқ. Мынау 8 болса, мынау иә. Короче, достар, алмазны кие беріңіздер, мынау для красоты ғой. Зайзал, сендер басы кетіп болыңдар ғой. Короче, достар, осымен видео аяқталатын болады. Видео қызық болды деген ойдамын, бірақ қысқаша болды. Короче, достар, сіздермен болған мен Қызырәлі. Короче, давайте.